Сәлеметсіздер ме? Қазақ тілі 3-ші сынып. Бөлім тақырыбы демалыс мәдениеті, мерекелер. Сабақтың тақырыбы мереке құтты болсын. Сабақ мақсаты. Тыңдаған мәтін бойынша сұрақтарға жауап береді. Иллюстрациялар орналастырады, кесте толтырады. Заттың атын, сынын, іс-қимылын білдіретін сөздерді ажыратады. Жаңа сөздер. Құттықта, құттықтау хат, бір-бірімізге, ас. Құттықтау сөзін жүктейік. Мен құттықтаймын, сен құттықтайсың, сіз құттықтайсыз, ол құттықтайды. Оқыңдар, қайталаңдар. Мереке құтты болсын. Мерекеңізбен құттықтаймын. Мерекелік дастарқан. Наурызды тойлау таңның қылаулап атып, жерге жарық түскеннен басталған. Ата-бабаларымыз күнді қарсалар кезде жаман ойдан арылып, тек жақсылық тілеу керек деп санаған. Күннің көзі адам бойына күш-қуат беріп, жыл бойына жылытып жүрет деп сенген. Күн шыққаннан кейін барлығы бұлақ көзін қоқыстан тазалауға барған. Одан кейін ауыл ақсақалдарының бастауымен ағаш отырғызған. Наурыз мейрамы халықты бірлікке шақырады. Тіпті бұл күні соғыс тоқтап, жауласқан екі жақ келісімге келген. Туысқандар мен көршілер бұрынғы өкпе реніштерін ұмытып, бір дастархан басына жиналып, татуласқан. Бірін-бірі Наурыз құтты болсын деп қарсы алып, құшақтасып, төс қағыстырған. Әрбір шаңырақ бауырсақ, құрт, ірімшік, жент секілді ұлттық тағамдар пісіріп, мерекелік дастархан жайған. Жаңа келген жылымыз молшылық жылы болсын деп, міндетті түрде Наурыз көже пісіріп, тойғандарынша ішетін болған. Наурыз көжені 7 түрлі тағамнан әзірлейді. Себебі 7 саны түркі тілдес халықтар үшін қасиетті. 7 саны 7 ата, 7 қазына секілді қадірлі ұғымдармен байланысты. Мейрам кезінде түрлі ұлттық ойындар ойнатылған. Олардың қатарында қызғыу, аударыспақ, көкпар, бәйге бар. Ақындар халық алдына шығып өлең оқып, кейбірі айтысқа түскен. Қыз жігіттер алты бақан құрып, таң атқаннан кеш батқанға дейін ән айтып, күй тартып, уақыттарын көңілді өткізген. Бірінші тапсырма. Мәтінді тыңдап, сұрақтарға жауап бер. Мазмұнын айт. Қазақстанда мереке көп. Біз мерекеде бір-бірімізге сыйлық береміз. Құттықтау хат жазамыз. Жақсы тілек айтамыз. Мереке құтты болсын деп құттықтаймыз. Мерекелік дастархан жасаймыз. Ет асамыз. Бауырсақ пісіреміз. Ең үлкен мереке Наурыз. Наурызда Наурыз көже пісіреді. Мына сұрақтарға жауап беріңдер. Мерекеде бір-бірімізге не береміз? Бір-бірімізді
қалай құттықтаймыз? Дастарқанға не қоямыз? Наурызда не пісіреді? Өзіңді тексер. Мерекеде бір-бірімізге сыйлық береміз. Мереке құтты болсын деп құттықтаймыз. Дастарқанға ет, бауырсақ қоямыз. Наурызда наурыз көже пісіреді. Жарайсыңдар, балалар. Екінші тапсырма. Суреттердің атауларын жаз. Наурыз көже туралы мәтін құрастыр. Өзіңді тексер. Ет, су, тұз, айран, бидай, құрт, тары, наурыз көже, мереке. Жарайсыңдар. Үшінші тапсырма. Қимылды білдіретін сөздерді тап. Наурыз мерекесі келді. Наурызда ағаш отырғызады, гүл егеді. Адамдар жақсы тілек айтады. Және наурыз көже пісіреді. Наурызда ән айтады, би билейді. Думанда ақындар айтысады, спортшылар жарысады. Балалар алтыбақан тебеді. Ұлттық ойындар ойнайды. Ал енді қимылды білдіретін сөздерді табыңдар. Өзіңді тексер. Қимылды білдіретін сөздер: отырғызады, егеді, айтады, пісіреді, билейді, айтысады, жарысады, тебеді, ойнайды. Ғажап елем айтқаны мен күйімдай, той жасаған дастарқаны жиылмай. Қыз өспеген өнек алмай анадан, ұл өспеген бабаларға сыйынбай. Той үстінде дұшпаның да досыңдай, құрметтеген шапан жауып тосылмай. Дүниені бағалаған той менен, қазақ деген дархан тапсырма. Сөйлемдерді суретпен сәйкестендір. Біз мерекеде бір-бірімізге сыйлық береміз. Мерекелік дастарқан жасаймыз. Ағаш отырғызамыз. Наурызда алтыбақан тебеді.
Өзіңді тексер. Мерекелік дастархан жасаймыз. Наурызда алтыбақан тебеді. Ағаш отырғызамыз. Біз мерекеде бір-бірімізге сыйлық береміз. Сабақты қорыту мақсатында сөз жұмбақты шешіңдер. Сөз жұмбақтың жауабын тексерейік. Көлденеңінен наурыз көжеге қосылатын зат – айран. Наурызда адамдар бір-біріне не айтады? Тілек айтады. Бір-бірімізді қалай құттықтаймыз? Мереке құтты болсын деп. Тігінен наурыз көжеге қосылатын дәнді дақыл – бидай. Наурызда не пісіреді? Наурыз көже. Мерекеде бір-бірімізге не береміз? Сыйлық береміз. Наурыз қандай мереке? Ұлттық мереке. Ұннан жасалған ұлттық тағам – бауырсақ. Жарайсыңдар, балалар. Қосымша тапсырма. Үйде қандай мерекені атап өтесіңдер? Мерекеге қалай дайындаласыңдар? Үйде мерекелік дастархан жасайсыңдар ма? Мерекеде анаң қандай тамақ пісіреді?